Алакөлде құлаған дельтапланның турист қыдыртуға рұқсаты болмаған. Азаматтық авиация комитеті бүгін бір айға созылған тергеу нәтижелерінің қорытындысын шығарды. Белгілі болғандай, ұшу аппараты бұған дейін еш жерде тіркелмеген. Бұл әуе кемесі азаматтық әуе көліктерінің мемлекеттік тізімінде тіркелмеген. Тиісінше ұшуға жарамды деген сертификаты да жоқ болып шықты. Әлеуметтік желіде әуе кемелерінде шарда және өзге де ұшу аппараттарында әуе сапарын жарнамалау жағдайлары жиілеп кетті. Ұшу қауіпсіздігіне күмәніңіз болса, ақпарат алу үшін азаматтық авиацияға хабарласып, ақпаратты анықтасаңыздар болады. Ұшқыштың да ұшақ басқарып әуеге көтерілуге рұқсаты болмапты, себебі дельтапланды басқаратын лицензиясының біліктілік мерзімі әлдеқашан өтіп кеткен. Ал азаматтық авиация комитеті болса, соңғы жағдайларға байланысты демалыс орындарындағы мұндай сауық сайран құралдарын жіті тексеруді бастады. Ұшқыштардан да қажетті құжаттарды талап ету маңызды екендігін ескертеді. Естеріңізге сала кетсек, Жетісу облысы Ақши ауылының маңында бір ай бұрын көл үстіне дельтаплан құлайды. Борттағы екі адам да аман, сүйектері сынған екеуі біраз уақыт ауруханада жатып, қазір үйлеріне жіберілді.